Қазақ елі, құрметті Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мырзаға және де жаңадан тағайындалған премьер-министріміз Олжас Абайұлы Бектенов және де өнеркәсіп құрылыс министрі Қанат Бейсенбайұлы Шарапбаев мырзаға Атырау облысы тұрғындары атынан үндеу. Бірнеше жылдан бері елімізге Грузия мен Біріккен Араб Әмірлігінен жеңіл автокөліктерді әкелу үрдіске айналды. Сондай-ақ 1 қыркүйекке дейін келіп, одобрениесін алып, ақ нөмір ала алмай отырған жігіттер де бар. Екіншіден 1 қыркүйектен кейін кірген легализацияға қатыса алмаған тұрғындар да бар ортамызда. Сондықтан жиналған мақсатымыздың барлығы өтелмен перевичка алымы. Алыс және жақын шетелдегі көлік құралдарының бағасыздан және сапасы жоғары. Біздер осы елдерден өзіміздің адал еңбегімізге, бала шаға несібесіне деп көлік әкелдік. Қазіргі таңда кедендік рәсімдерін төлеп, транзит нөмірмен айдап жүрміз. Қазақстанда өтел алымының алғашқы тіркеу бағасы тым жоғары. Сол себептен біздер көліктерімізге қазақ нөмір ала алмай отырмыз. Мысалға айтар болсақ, біздер көліктерімізге 2,5 көлемді көлікке өтел алымы 923 мың теңгеден басталады. Ал 3,5 көлемді көлікке 2,122 мың 900 теңгеге дейін басталады. Ал алғашқы тіркеу 1,800 теңгеден жоғарғы. Бұл қайдан, не себептен шыққан баға біз білмейміз. Ешқандай ұйым оны түсіндірген емес. Сондықтан осы айтылғанды ескере отырып, өтел алымды 100 мыңға, алғашқы тіркеуді 100 мыңға түріп беруін талап етеміз бе? Талап етеміз! Жаңа Қазақстанда жаңа шешімдер шығатынына сенеміз. Құрметпен Атырау облысының шетел автокөлік иелері. Қолдаймыз ба, жігіттер? Қолдаймыз! Рақымшылық акциясы. Рахмет баттарыңызға.